болған беймен көзделген Түркісіп ауданының бүлдіршіндері Балақайда су жаңа балабақшаның ашылуын осылай атап өтті. Бұл мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында ашылған аудандағы 8-ші бөбекжай. Елу балаға ықшамдалған мектепке дейінгі мекеме қазірдің өзінде бүлдіршіндерге тола. Бүгінге дейін өзге ықшам ауданының балабақшасын жағалаған жұрт үй жанынан ашылған бөбекжай үшін қуанышты екендерін білдірді. Мен ұлымды балабақшаға беру үшін бірнеше мектепке дейінгі мекемеге бардым. Бірі алыста, екіншісі қымбат болып шықты. Содан кейін өзіміздің ықшам ауданынан осы бөбекжай ашылды. Бағасы да қол жетімді. Мысалы, мұндағы бір балаға арналған айлық ақының жартысын мемлекет төлейді. Біз бар болғаны 25 мың теңге төлейміз. Бүгін Түркісіп ауданындағы балабақша кезегі 85 бүлдіршінге азайды. Оның біріншісі 50, екіншісі 35 балаға арналған. Қаңтар айынан бері ауданда 7 жеке мектепке дейінгі мекеме ашылған. Нәтижесінде 82 тұрғын тұрақты жұмыс орнымен қамтылды. Жыл соңына дейін тағы 11 бөбекжайдың мемтасы кезілмек. Балапан бағдарламасымен жұмыс істейтін бөбекжайлар қажетті жабдықпен толық қамтылған. Мұнда дәрігерлік бөлме, ойын және жатын бөлме, сабақ оқитын кабинет пен ойын алаңы да бар. Салыстыра айтсақ, аудандағы 9 жекеменшік балабақшада 385 бүлдіршін тәрбиеленеді. Мектепке дейінгі мекемелерге салынған жалпы қаржы көлемі 250 миллион теңгеге жуық. Ал осы аудандағы мемлекеттік балабақшада 320 бала тәрбиеленеді. Оны салуға 1 миллиард теңгеден аса бюджеттік қаржы жұмсалды. Яғни жекеменшік балабақшалар аудан, қала немесе мемлекет үшін өте тиімді. Жыл басынан бері Алматы қаласы бойынша 280 орынға арналған 2 мемлекет мемлекеттік мектепке дейінгі мекеме ашылған. Оған қоса кәсіпкерлер қолдауымен тағы 99 жеке балабақша тұрғызылған. Олар балапан бағдарламасы бойынша жұмыс істейді. Еске сала кетсек, жыл басында жергілікті бюджеттен 3 миллиард теңге бөлініп, қаладағы бөбекжайлар толық қаржыландырылды. Нәтижесінде 27 мың теңге болған балабақша ақысы 15 мың теңгеге дейін қысқарды. Аршын Кемелжан, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.